Дабылды ескерту, алдағы күндері облыс бойынша солтүстіктен келген антициклонның әсерінен ауа температурасының күрт төмендеуі күтілуде. Яғни 20-21 сәуір күндері желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін күшейіп, кей жерлерде қар араласы жаңбыр жауып, шаңды дауыл болады. Сондай-ақ түнде топырақ бетінде минус 3 градус үсік жүруі ықтимал. 20 сәуірде плюс 10, плюс 15, кей жерлерде 0 плюс 5 жылы болса, 21-22 сәуірде 0 плюс 5, кей жерлерде минус 3 градус аяз болады. Күрт төмендеудің кезінде топырақ бетінде минус 3 градус үсік шалу пайда болады. Күндіз 10-15-ке төмендейді. 19 сәуірде облысымыздың солтүстігінде жаңбыр басталады. Яғни айта кетсек, Арал, Қазалы, Жосалыда 20 сәуірде Қызылорда қаласында және Аққұм, Жаңақорғанда да жаңбыр күтіледі. Жаңбырмен қоса мына солтүстіктерде минусқа өтсе, қар аралас жаңбыр жаууы да мүмкін. Жалпы синоптиктердің болжамынша 23 сәуірден бастап аймақта күн қайта жылынады. Ал айдың соңғы күндері жауын-шашынды болмақ.